Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі информатиканы оқыту әдістемесі пәнінен қарастыратын дәрісіміздің тақырыбы педагогикалық білімдер жүйесіндегі информатиканы оқыту әдістемесі деп аталады. Дәрісімізде біз келесі сұрақтарды қарастырамыз. Ол бірінші, информатиканы оқыту әдістемесі педагогикалық ғылым ретінде. Екінші сұрақ, информатиканы оқыту әдістемесі пәнінің тарихына тоқталып өтеміз. Үшінші сұрағымызда информатиканы оқыту әдістемелік жүйесін қарастырамыз. Және төртінші сұрақ, информатиканы оқыту барысындағы басты мәселелер. Ге тоқталып өтеміз. Осы курс бойынша негізгі әдебиеттерді қарастырып отырым. Қарастырылып отырған әдебиеттер біздің кітапханада бар, электронды кітапханада да бар. Қажетті материалды алуларыңызға болады. Сонымен қатар қосымша материалдар мен электрондық ресурстар келтірілген. Енді информатиканы оқыту әдістемесі пәні. Жалпы бұл пәнде біз нені қарастырамыз? Информатиканы оқыту әдістемесі білім беру мен оқыту теориясын зерттейтін педагогиканың дидактика деп аталатын саласына жатады. Дидактиканың талабына сәйкес информатиканы оқыту тек білім берумен шектеліп қалмай, тәрбиелеу мақсатында қамтиды. Себебі оқыту теориясы оқушыларда білім, іскерлік пен дағды қалыптастырумен бірге олардың шығармашылық қабілетін дамытады, қамтамасыз етеді, тұлғаны қалыптастырады, оқушының ақыл ойы мен білімін дамудың маңызды құралы болып саналады, оны бірінші схемада келтірілген. Енді информатиканың оқыту әдістемесі пәніне тоқталатын болсақ, тарихына ол бірден қалыптасқан жоқ. Ең алғашқы электрондық есептеу машиналары 1950 жылдарынан бастап шықты. 1960 жылдары математика пәніне бейімделген мектептерге программалауға мамандандыру бағытында бір қатар жұмыстар жүргізілді. Ал 1960 пен 70 жылдар аралығында көпшілік пайдаланатын үшінші буын электрондық есептеуіш машиналары пайда болды. Яғни атап айтсақ, Новосибирск қаласында бір қатар мектептерінде Ершовты басқару мен мектеп информатикасы мәселелерімен айналысатын ғалымдар Звеногородский, Первиннің тағы басқа жұмыстарын келтіруге болады. Ал 1982 жылы жалпы білім беретін мектептерде калькулятор енгізіліп қолданыста болды. Яғни оқу үрдісінде калькуляторды пайдалана бастады. 1984 жылы сәуір айында өткен кеңес одағының коммунистік партиясында жалпы білім беретін және кәсіби мектеп реформасының негізгі бағыттар пленумында ең алғашқы рет информатика және есептеу техника негіздері деп аталды пән, және ол 1985 жылдың 1-ші 42-нен бастап енгізілді. Ал 1986-87 оқу жылының басында «Информатика и образование» журналының 1-ші нөмірі саны шығып қолданыста бұл. Қазіргі таңда да бұл журналды оқу үрдісінде қолданып жүріп. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы президентінің 2030 стратегиялық даму бағдарламасына сай мектептерде жаңа типті компьютерлермен жабдықталып, және бастауыштан бастап информатика пәні жүргізіле бастады. Қазір бастауыш сыныпта информатика емес, пән ақпараттық технологиялар деп аталады. Информатика оқыту әдістемесі педагогикалық ғылым ретінде қарастыратын болсақ, жалпы білім беретін орта мектепте информатика және есептеуіш техника негіздерінің курсының енгізілуімен қатар педагогика ғылымының жаңа саласы информатиканы оқыту әдістемесі қалыптаса бастады. Ол бірден негізсіз қалыптаспаған жеке ғылыми пән бола тұра қалыптасу кезеңде басқа ғылымдармен білім жинақтап өз дамуында осы білімдерден алынған нәтижелерге сүйенді. Философия, педагогика, психология, жас ерекшелік физиологиясы, информатика сондай-ақ орта мектептің басқа да жалпы білім беру пәндерінің жалпыланған практикалық тәжірибесін атауға болады. Ғалым Сафронова
Айтқандай, информатиканы қазіргі деңгейде оқыту, ғылыми білімнің алуан түрлі салаларының қызметтеріне сүйенеді. Биологияға, тарих пен қоғам тануға, орыс тіліне, логикаға, математикаға және психологияға. Оқытудың жалпы мақсаттарына сәйкес, информатика оқыту әдістемес пәні өзінің алдына мына негізді міндеттерді қояды. Бірінші, ол информатиканы оқытудың нақты мақсаттарын, оның орта мектептегі оқу жоспарына жалпы білім беру пәні ретінде алатын орнын анықтау қажет. Екінші, практик мұғалімдерге қойылатын мақсаттарға жетуге бағытталған оқытудың ең тиімді ұйымдастыру формаларын, ұтымды әдістерді ұсыну. Үшінші, информатика және есептеуіш техниканы оқытудың барлық құралдарын, оған оқу құралдары, бағдарламалық құралдар, мультимедиалық құралдар, компьютерлер, интерактивті тақталар тағы басқа қарастыруымыз қажет. Соңғы, мұғалімнің практикалық жұмысына оларды қолдануға нұсқаулар беру. Информатика оқыту әдістемес пәнінің мазмұнын негізгі екі бөлімді қамтиды. Бірінші бөлім ол жалпы әдістемелік бөлім. Екінші жеке әдістемелік бөлім. Жалпы әдістемелік бөлімде информатиканы оқыту әдістемесінің жалпы теориялық негіздері, бағдарламалық және ақпараттық жасақтамалары қарастырылады. Ал жеке әдістемелік бөлімде мектептегі информатика орысының пропедевтикалық негізгі және бағдарлы оқу кезеңдеріндегі басты тақырыптары оқыту әдістемесі қарастырылады. Педагогикалық білім жүйесінде информатика курсын оқыту әдістемесілік жүйесі 5 түрлі өзара байланысқан иерархиялық компоненттерден тұрады. Олар пәнді оқытудың мақсаты, мазмұны, әдістері, ұйымдастыру түрлері мен құралдары. Өздеріңіз қарап отырсыздар, мына біздің суретте келтірілді. Оқытудың әдістемелік жүйесі дегеніміз не? Оқушыны оқытудың тиімділігін арттыруға бағытталған, оқу процесінің өзара байланысқан және бір-біріне себепші болатын оқыту түрлерінің, формаларының және жоспарлау мен өткізу құралдарының бақылау мен сараптаудың түзетулерінің реттелген жиынтығы болып табылады. Информатиканы қазіргі оқыту әдістемелік жүйесінің өзіндік сипаттамалары. Тоқталатын болсақ, ол оқу процесінің ғылми негізгі жоспарлауы, теория мен практикалық дайындықтың бірлігі, оқу материалын оқытудың жоғарғы деңгейде қиындығы мен оны жеделдете оқытылуы, белсенділігі мен өз бетінше ізденпаздығы оқушылардың жеке және ұжымды іс-әрекеттерді бірлестіру, оқу процесінде техникалық оқу құралдарымен жабдықтау, және әр түрлі пәндерді кешенде оқыту тәсілдері. Информатиканы оқыту әдістемесі информатика пәнін оқытудың мақсатын, не үшін оқытамыз, мазмұнын, нені оқытамыз, әдістерін, қалай оқытамыз, анықтаумен қатар қалай тиімді оқытуға болады деген мәселені қарастырады. Бұл мәселелердің өзара байланысын, өздеріңізге мемна үшінші схемада келтірілі отырым. Яғни, оқытудың мақсаты не үшін оқытамыз? Оқытудың мазмұны не оқытамыз? Оқытудың әдістері? Бұл жерде екке бөлінеді, қалай оқытамыз деп отырық қой. Дәстүрлі оқытуға болады, немесе арнайы оқыту әдістерін қолдануымызға болады. Информатика курсын оқытудағы не үшін оқытамыз сұрағы қоғам талабына сай қойылып отыр. Тиісті информацияны өз уақытында алуға деген қажеттілік, алынған информацияны өңдей білу осы сұрақтың көлемінде зерттеледі. Не үшін оқытамыз сұрағынан, нені оқытамыз деген маңызды мәселе туындайды. Соған сәйкес өкімдер, бұйрықтар, әдістемелік хаттар арқылы оқу жоспарына өзгерістер мен толықтырулар енгізіледі. Ал бұйрықтар мен өкімдер орындалуы міндетті құжаттар болып табылады, ал әдістемелік хаттар ұсыныс ретінде қарастырылады. Қалай оқытамыз,
деген сұраққа жауап беруде мұғалімнің іс-әрекетіне ерекше мән беріледі. Себебі мұғалім оқу процесінде жетекші тұлға. Ол оқу бағдарламасын таңдайды. Осы бағдарламаға сәйкес күнтізбелік тақырыптық жоспар және сабақ жоспарын әзірлейді. Информатиканы оқыту барысында басты мәселелерге көңіл аудару керек. Ол неге оқытамыз, нені оқытамыз және қалай оқытамыз. Қалай оқытамыз? Бұл мұғалімнің сәрекеті. Ол мұналарды таңдайды: мемлекеттік программа, авторлық программа және жекеше программа. Енді осы дәрісімізге сәйкес мен сіздерге бекіту сұрақтарын беріп отырым. Осы бекіту сұрақтарына жауап жазасыздар. Назарларыңызға рахмет.